Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы безгекке қарсы жаңа вакцинаны қолдануға рұқсат берді. AP21 деп аталған екпені Оксфорд университетінің ғалымдары жасап шығарды. Вакцинаның басты артықшылығы оны үлкен көлемде әрі жылдам дайындауға болады. Бұл әлемде безгекке қарсы екінші вакцина. Жалпы бұл ауру маса арқылы тарайды. Африкада аталған дерттен жыл сайын 500 000-ға жуық бала көз жұмады. It gives me great pleasure. Бүгін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы балаларды безгектен қорғайтын R21 Matrix X вакцинасын пайдалануға рұқсат берді. Сынақтар екпенің қауіпсіз екенін көрсетті. Вакцина қолданылған аймақтарда бір жылдың ішінде сәбилердің дертке шалдығуы 75%-ға азайды.